Николай Горбунов 1941 жылдың 25 наурызында Көкше қаласында завод жұмысшысының отбасында дүниеге келді. Сәбилік шағы Ұлы Отан соғысымен өрілген өреннің балдәурен балалығы балдай тәтті болды деу қиын. Әке жолын қуып Көкшетау механикалық заводында бұғанасы бекімей жатып еңбек етті. Нөмір бірінші орта мектепті жақсы бітіріп, талай спорттық жарыстарда жарқырап көрінді. Бірер жыл Красноармейск қаласындағы нөмір 4-ші орта мектепте дене тәрбиесі мұғалімі болды. 3 жыл әскер қатарында жүргенде спорттық бірнеше түрмен айналысып, шыныққан шымыр болып оралды. Николай Константиновичтің одан кейінгі өмір жолы тікелей спорт саласымен жанды жалғасын тапты. Ол спорт нұсқаушысынан екі облыстың дене тәрбие және спорт басқармасының жетекшісі қызметін абыроймен атқарып зейнетке шықты. Жақында 80 жасқа толатын Николай Горбунов өзінің өнегелі ісімен кейінгі толқын жастарға ақылшы болудан жалыққан емес. У меня были прекрасные учителя, среди них Кимов Николаевич. Біздің бала кезімізде спортқа деген қызығушылық өте қарқынды болатын. Менің замандастарым спорттың бірнеше түрімен тұрақты айналысты. Көкшетау механикалық зауытында жұмыс істеп жүрген кезімізде кәсіподақтың жетекшілігімен футбол, хоккей, волейбол мен баскетбол командаларын құрдық. Сөйтіп, әртүрлі деңгейдегі жарыстарда Көкшетау қаласының намысын қорғадық. Әрине, ол заманда бүгінгідей кең де жарық, барлық спорт жабдықтары бар залдар жоқ болатын. Алғаш спорт ғимаратын механик зауытының басшылары бұрынғы торпеда, бүгінгі оқ жетпес стадионның аумағында салды. Ол жерде облыс орталығының барлық кәсіпорын мекемелердің жұмысшы жастары спортпен тұрақты айналысты. Алғашқы футбол командасы құрылып, республикалық чемпионаттарда жеңіске жетті. Бір қуантарлығы, бүгінгі жарыстарымыз бұқаралық спортпен айналысып, аға буынның салып берген сара жолын жалғастырып жүр. Николай Горбунов ұзақ жылдар бойы бұрынғы Көкшетау облысының Қайрат ауыл селі жастарының спорт қоғамын басқарды. Осы тұста өңірімізде бірнеше спорт залдары мен стадиондар бой көтерді. Осы Николайға қарап біз жастар спортқа бардық. Бұл бізге үлгі болды. Еш қашан шылым тартқан жоқ, еш қашан шарап ішкен жоқ. Адал спортқа берілген кісі. Бізде жастарды жина бұлғына айтатындар. Спорт сендерге денсаулық береді. Спорт сендерді қызметке ертең көмекші болады деп бізге ақыл беретін. Сол кезде енді телевидение жоқ. Мынандай телефон жоқ, интернет жоқ, біз қайда барамыз? Со спортқа барғанбыз. Расында осы жігіттің ақылмен өзінің бізге үлгі болғаны көп жыл бірге мен сосын комсомолда істедім, партияда істедім, бірге жұмыс істедік. Мен Николай Горбуновпен қызметтес болғанымды мақтан тұтамын. Ол өз ісіне адал, жастарды жетелей білетін азамат. Бұрын соңды спорт саласында істемеген, біз сияқты жастарды үнемі тәрбиелеп отырды. Ол қандай да болмасын жарысқа тыңғылықты дайындық жасауға тапсырма беретін. Әр жарыстың әділ өтуін қадағалайтын. Ұзақ жылдар бойы ол кісінің ақыл кеңесін алып мол тәжірибе жинадым. 80 жасқа келіп қалған ардагер ағамызға зор денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. 45 жыл бойы спорт саласында жемісті еңбек еткен Николай Горбуновтың марапаттары да аз емес. Ол КСРО мен Қазақстанның дене тәрбие және спорт саласының үздігі, бірнеше медальдардың иегері. Бүгіндері ардагер әрелдетің. Ол 80-інде де спортты жанына серік етуде. Қалымбек Мұхамеджан, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат спорт.